Самое первое для человека. Адам бір нәрсені үйренгісі келгенде, оған нені білу қажет? Оған омарта шаруашылығының барлық технологиялық циклын білу қажет. Бал арасын өсіру маусымдық жұмыс. Омарта шаруашылығымен айналса бастаған адамға ең бастысы оны ұйымдастырып, араларды дұрыс орналастырудың орасан зор маңызы бар. Что нужно знать начинающему человеку, который впервые обустраивает пасеку? Самое первое то, что... Бал арасын өсірумен бірінші рет айналсайын деп отырған адам нені білу керек? Ең бастысы, омарталарды орталық таш жолдардан, темір жолдан, жоғары вольтты желілерден 500 метр қашықтықта орналастыру керек. Екінші, мал шаруашылығы шошқа өсіретін фермалардан 1 километр қашықтықта орналасуы тиіс. Себебі, фермалардан шығатын иес араларға кедергі келтіреді. Және үшінші, омарталар кондитерлік фабрикалар мен химиялық зауыттардан 5 шақырым қашықтықта болуы тиіс. Төртінші, егер омарта асыл тұқымды шаруашылықтың қатарына жатқызылса, онда ел үкіметінің қаулысына және асыл тұқымды шаруашылық жайлы заңға сәйкес, он омартасы бар адам субсидия ала алады. Яғни, ол омарта шаруашылығы субсидияланады. Субсидия алу үшін омарта шаруашылығы басқа ара шаруашылығынан 7 километр қашықтықта орналасуы тиіс. Ең бастысы, омарта инфекциялық аурулар тіркелген аймақтарда орналастырылмайды. Другой пасеки должно быть не менее 7 километров. Ну и самое главное, должно быть пасека размещаться вне зоны инфекционных заболеваний. Что нужно делать? Вот улики, здесь в данном случае нуклеусы, да? Мы после зимовки... Енді не істеу керек? Мынау араның кішкентай ұяшығы нуклеус қой, иә? Қыстан шыққаннан кейін біз міндетті түрде кішкентай ұяларды жасаймыз. Зарарсыздандырамыз. Оларды қыс бойы жиналған қоқыстан тазартамыз. Аралардың жағдайын қарап, назематозбен ауырып, ауырмайтынын тексереміз. Әртүрлі аурулардың алдын алу шараларын жүргіземіз. Жалпы айтқанда, өзіміздің омартамыздың жағдайын біліп, одан әрі даму үшін әрекеттер жасаймыз. Узнаем состояние своей пасеки и делаем вторые шаги. То есть для того, чтобы дальше развиваться. Бізде Қазақстанда омарта шаруашылығын жүргізудің екі түрі бар. Біреуі көшпелі түрі, ол елімізде 90% құрайды. Бұл жағдайда араларды өсімдіктер гүлденген жерге алып келеді. Вот пасека находится, вот здесь вы можно увидеть, здесь тыква цветет рядом. Омартаның орналасқан жерін көріп тұрсыздар. Мына жерде асқабақ өсіріледі. Қазір оның гүлдеген кезі. Жанымызда басқа да балды өсімдіктер, бұталар, ағаштар бар. Бұл омартадағы бал ұялар жүзден кем болмайды. Мынау тұрақты түрде жұмыс істейтін омарта. Осы жерге әкеліп қойды. Бұл жерде біз омартаның екі түрін көріп тұрмыз. Оларды одан әрі дамыту үшін балды өсімдіктерді үзбей отырғызуымыз керек. Бал беретін ағаштар, бұталарды және басқа өсімдіктерді. Егер омарта көшпелі болса, мұндай жерлерге гүлдеген кезінде әкелу қажет. А если кочует, то уже надо к периоду цветения вести. Цикл после того, что пчела хорошо отработала. Аралар өзінің жұмысын аяқтағаннан кейін балды міндетті түрде ағызып алу керек. Бір маусымда 4-5 қоныс аударуға болады. 4-5 кочевок было. Пчеловодство очень важно. Омарта шаруашылығында оған арналған орынды таңдаудың маңызы зор. Бал ұяларын балды өсімдіктердің мол қорымен қамтамасыз етуіміз керек. Қазір біз Алматы облысының Қарасай ауданындамыз. Алматинской области. Для того, чтобы обеспечить пчел... Аралар бал өндіру үшін біз асқабақ отырғыздық. Оның гүлдену мерзімі шілденің басынан қыркүйектің аяғына дейін. Осы уақыт аралығында аралар жақсы қоректеніп дамиды. Әрбір гектардан 30-40 килограмм бал жинаймыз. Мына егістікте асқабақ 24 гектарына отырғызылған. Бұл аралардың дамып, қысқа мол қор жинауына жеткілікті. Этого достаточно для того, чтобы пчелы развивались и собрали себе корм на зиму. Омарта шаруашылығындағы тағы бір басты шара. Омарташы осы жерге келіп, аралардың кішкентай ұяшықтарын орналастыратын жерді таңдай білуі. Ол ұяшықтарға бал ұяларын рет-ретімен орналастыруда маңызды. Сонымен қатар, ұяшықтар аралар айыра алатын түстерге боялуы тиіс. И самое главное, когда размещаем пасеку, литок. Омартаны орналастырудағы тағы бір маңызды жағдай. Аралардың бал шешегіне кіретін жері есігі десе де болады. Сол міндетті түрде шығысқа қарай. Неге? Себебі ара еңбекқор жәндік. Сондықтан күн көтеріліп, таңның ата бастағаннан оған белгі берілгендей болады да ара жұмыс істей бастайды. Сигналом является для того, чтобы пчела начала работать. В Казахстане у нас есть популяция. Қазақстанда аралардың үш тұқымының популяциясы бар. Олар орташа орыс арасы, карника және карпатка. Бал аралары өте еңбекқор болуы керек.
агрессивті болмау тиіс, және гүлдердің шәрбетімен тозаңын жақсы жинау қажет. Нектар собирать, пыльцу собирать. Міне, мен мына кішкентай ұяшықтағы бал шеңберін алдым. Оның 3/2 бөлігі толтырылған. Ол ағызуға дайын дегенді білдіреді. Оны енді ағызып аламыз.